Армысыздар достар, бүгін сіздермен Әсел. Менің кезекті рецебім бұл біздің муравейник. Бұл біздің балалық шағымызда өте жиі жасалатын, өте дәмді торттың бірі болып саналатын, өте оңай және жылдам жасалады. Сонымен бірге жасайық, видеоны бастайық. Мен онға қопсыздықшыға салдым. Келесі сармайымызды саламыз. Сармай не маргарин міндетті түрде емес, сармай болудың. Бұны енді біраз қолмен, қасықпен араластырып аласыздар да, араласып болғаннан кейін барып сметананы қосамыз. Жалпы майды ертіп құйсаңыздар да болады, мен оны ертіп құймаймын. Біраз қолмен мұжып жерсеңіздер, өзі май қалпына келетін болады. Одан кейін ручной блендермен де бұны араластыруға болады. Менде әзірге блендерім жұмыс істемей тұр, сол себепті бәрін осылай қарапайым қолмен де істеуге болады. Келесі кезекте май мен ұнды араластырып болдым. Енді сметанамды қосамын осы массаға. Сметананы қосамын. И менің 2 жұмыртқам бар. Жұмыртқаның үлкен болуы міндетті емес, орташа кішкентай 2 жұмыртқа қоссаңыздар жеткілікті. Енді осының барын біріктіріп, бір елкі нан жасап, морозилькаға қатырамыз. Мен әрқашан қасықтың көмегімен біраз жұмыс істеп аламын. Содан кейін барып қолмен жұмыс істеймін. Маған солай жұмыс жасаған өте ыңғайлы. Мен нанымды илеп болдым. Енді осы нанды бір келкі масса жасап алдым наннан. Енді осы нанды мен скатертің бетіне қойып жаятын боламын. Жайып алғаннан кейін морозилькаға қатырамын. Сол кезде маған бұны теркадан өткізу, ет тартатын машинеден тартсаңыздар да болады. Жалпы ет тартатын машинамен өте ыңғайлы болады теркаға қарағанда. Сол себепті тезірек қату үшін мен бұны қазір жұп-жұқа қылып жаямын. Маған сол кезде өте ыңғайлы. Нан жайылып болды. Енді бұл нанды морозилькаға жібересіздер. Қатқан кезде, сол кезде не теркадан, не ет тартатын машинеден өткізетін боламыз. Мен нанымды толығымен тартып болдым. Духовка қызып тұру керек. 200 градуста пісіріп аласыздар. Түсін сіздерге қалай ұнайды, солай алып шығасыздар. Мына жерде бізде паровой баняда вареная сгущенка тұр. Вареная сгущенка болмаса да мейлі, обычный сгущенкамен жасасаңыздар да болады. Маған өзіме вареная сгущенканың дәмі ұнайды. Бұл біраз жарты сағат тұру керек. Міне қарасаңыздар, бұл паровой баняда біраз жұмсарады, жидкий болады. Содан кейін еріп болғаннан кейін сармай не сметана қосып біріктіріп крем жасайсыздар да, соны пысқан муравейниктің нанының үстіне құйып тез-тез араластырып аламыз. Менің наным пісіп дайын болды. Енді осы нан соғаннан кейін вареная сгущенка қосып араластыратын боламыз. Біз нанымыз суып болғанша вареная сгущенканы біраз жылытып алдық, кішкентай сұйылту үшін. Осы варенкаға бір 30 граммдай сармай қосасыздар. Соны араластырып, крем жасаймыз. Мен кремімді дайындап болдым. Қарасаңыздар, міне қоймалы жон болды. Май мен варенканы бірге араластырып болдым. Енді нанымызды біраз қолмен осылай үгітеміз. Қатты үгітпейсіздер, осылай біраз үгітіп, енді осы үгітілген нанға қазір варенканы қосып араластыратын боламыз.
Енді нанымызға форма беретін боламыз. Мен үлкен касеге салатын боламын. Бізге алуға ыңғайлы болу үшін пищевой пленканы ішіне саласыздар да, нанды салып, бетін прессовать етеміз. Холодильникте 2-3 сағат ұстайсыздар. 2-3 сағаттан кейін бұл қатып шығады. Сол кезде тураған өте ыңғайлы болады. Сонымен, мынау менің муравейнигімнің нәтижесі. Қараңыздаршы, қандай тамаша болып шықты. Түрін айтыңыздаршы. Осы видео ұнаса, каналыма тіркеліп, комментарий қалдырып, үлпілдеріңізді басып өтіңіздер. Бүгін сіздермен болған Әсел. Келесі кездескенше сау болыңыздар.